Түнде Ертіс өзені арнасынан асып, қаланың шығыс поселкесінде жағалауға жақын орналасқан бірнеше көшеге су жайылды. Көзді ашып жұмғанша 30-дан астам үйдің ауласын су алды. Апатты аймақта түні бойы құтқару жұмыстары жүргізіліп, тұрғындарға көмек көрсетілді. Адамдар дін аман. Оқиға орнынан ұлттық арна тілшісі Ержан Жақыптар қатады. Кенеттен кешке көтеріліп, жағалауға жақын көшелерге жайыла бастаған судан шошынған жұрт үйлерін тастап, далаға қашып шығып, құтқарушыларға хабар берген. Үйден шыққан кезде су пайда болды. Біз машинамен шығып жол көшенің ортасына келген кезде ағын су болды, кәдімгідей. Қатты сильный наплыв болды. Сол кезде біз машина ішіне бәрі су кіре бастады. Бірақ есік ашылды машинаның. Сол бір есіктен 8 адам шықтық. 4 бала, 4 үлкен кісі. Су басқан үйлерден адамдарды алып шығу үшін төтенше жағдайлар қызметінің мамандары ауыр техниканы жұмылдырды. Тұрғындар түні бойы қауіпсіз жерге көшірілді. Су деңгейі кейбір көшелерде 1 метрге дейін жеткен. Қазір шамамен сағат түнгі 2. Тұрғындардың айтуынша, кешкі сағат 8-ден бастап Ертістің арнасынан су асып, ауларды баса бастаған. Қазір оқиға орнында төтенше жағдайлар қызметінің мамандары жұмыс істеп, тұрғындарды құтқарып жатыр. Төтенше жағдайлар қызметінің мамандары түнде 48 ересек адамды және 6 баланы құтқарған 4 көлікті судан шығарды. Көпшілігі үйлерін құтқарушылар келгенге дейін өз бетімен тастап кеткен. 30-дан астам үйдің ауласына су кірген. Үйлерінің ауласында су болған, олардың түгелін шығардық, бірақ та кісілердің бәрі өздерінің туыстарына кетті. Қазселден қорғау басқармасының мамандары қыс ішінде Ертістің бұлайша арнасынан тасып кететіндігін білмей қалдық деп отыр. Анықталғандай, өзеннің төменгі жағына жиналған мұз қатып, су ағынын тежеген, салдарынан Ертіс арнасынан асып кеткен. Қазір судың деңгейі 450-460 мөлшерінде. Ертіс үшін біздің өзімізде саламыз бойынша ең критический уровень деген сол. Алайда қазір мамандар қауіп сейілді деп отыр. Түннен бері су деңгейі 30 сантиметрге төмендеген. Оқыс оқиға қайталанбас үшін дереу өзен арнасын тазалап, мұзды жару жұмыстары жүргізілмек. Зардап шеккен тұрғындарға көмек беру жағы да қарастырылып жатыр. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Семей.